Аль-Кайда лаңкестік ұйымының содырлары Йеменнің оңтүстігіндегі Ахвар қаласын басып алды. Жергілікті ақпарат құралдарының мәліметі бойынша лаңкестер қала көшелеріне бақылау бекеттер орнатып, жергілікті әкімшілікке өздерінің туын тіккен. Сарапшылардың айтуынша, Ахвар қаласы Аль-Кайда содырларының Йеменнің оңтүстік бөлігіндегі басымдығын арттыру үшін маңызы зор. Себебі 30 мың тұрғыны бар шахар Адын шығындағы орналасқан. Аль-Мукала және Зинджибаром портты қалаларының күре жолында орналасқан. Қаланы лаңкестердің оңай жаулап алуына елде 2014 жылдан бері жалғасып жатқан азаматтық соғыс себеп болған.